Assalamu alaikum. АТР телеканалының yayınında zaman bugün октябрьнан 3 студияда sizler үшін мен Гүлсум Халилова çalışam. Русияның Қырым işgalini ресмилештірмеген тылувлара бошына бойле Түркияның тышкы ишлер назирлигинде Истанбулда кечирилген Сөзде Қырым иктисади форумыны сесендирдилер. Москва не yapsa da Анкараның Қырымнен бағлы позициясы денишмейжек. Түркия бір вақыт Русия тарафынан Қырым işgalini танымай ве танымайжактыр. Сөзде иктисади форум кечинлери өткөрүлдү. Анда Түркия ве işgal этилген Қырымдан иш адамларыны давет эткенлер. Хилтон отелинде форум кечирилмесине рұқсат берилмеген соң оны башқа бір отель, палац хотелге кечіргендер. Işgalчилер тарафынан форум кечірілмесіні түрк иш адамлары ве Украина тышкы ишлер назирлиги такбих етті. Позиція Туреччини в Україні чітка. Ми підтримуємо територіальну цілісність України і не визнаємо незаконну та нелегітимну анексію Криму. У нас немає офіційного контакту з де-факто владою в Криму. Спроби легітимізувати анексію Криму не матимуть впливу на нашу політику. Сөзде Қырым иктисади форумына түрк чоқысы түрк иш адамлары құлаққа асмады. Форум тешкилатчысы университеттен ғайрат тедбирде işgalчилер акимиятының темсилчилери көрінді. Олар сырасында Наталья Сирова işgalчилер акимиятының иктисади инкишафы назирлиги янында ихрач, яғни экспорт мерkezінің елбашчысы. Владимир Мурзин түрк чифтчилик холдингінің темсилчisi. Фариба Назарян Анкарадаки Халқара тиббият ве туризм федерациясының тесисчisi. Бірқач Қырымлы иш адамы да форумда иштирак эткен. Олар арасында Валентина Гайворонская Қырымда бірінші яғ заводының елбасчысы, индустрия развития құружилық шirketінің мудирі Энвер Амираджиев, о Қырымның işgalчилер елбасчысы янында Сөзде Қырым татар халқының шура азасыдыр. Ве бұл шураның да бір азасы ве işgalчилер парламентінің депутаты Лимара Селиндили де іштирак еткен. Це було збіговисько, яке виконало лише одну свою таку функцію, послугувати картинкою для російської пропаганди. Їм вдалося зібрати десь близько 45-50 людей, і це такі ж маргінальні функціонери, як вони самі. Ми будемо ще стикатися з такими заходами, які будуть здійснюватися задля того, щоб створити картинку таку, яка би говорила про те, що, мовляв, ледве не весь світ поспішає до Криму своїми інвестиціями. Қырымның işgalчы акимияты кене ваделерні еріне кетірмеді. Işgal етілген Қырымға қайтқан Норд гемисінің денизчилері бір ел кечкеніне бақмадан денизге ойле де чықып оламады. Қырымның сөзде елбасчысы Сергей Аксенов да бір ел евелсі Нордның тақымына Мурмансктан яны гемі сатын алажағыны білдірген еді. Бұл язда керчеклешме керек еді. Ама кене аледа параве иш олмағаны кебі гемиде жоқтыр. Денизчилер ве оларның қоранталары Қырымның сөзде Санаи Назира Андрей Васюта еле көрішті. Ойсе оларға кираға гемі алмаға яда руслар қырсызлаған ескі Украина арби буксерін алып, абаданлаштырмаға тепсие етті. Вы видели, наверное, репортаж, когда украинских моряков этих встречали. Им купили по квартире, им купили там, в званиях повысили, им сделали все, что положено. Но здесь топтали грязь на всех. И сказали, а что вы ходите? Что вы ходите? Паспорта вы и то получите сами за 1500. Ни парохода этого нет, ни работы нету, ни денег нету и нервов нет. Государство вам компенсирует упущенную выгоду? Докажите свою правоту. Эмоционально, я могу вам посочувствовать. Но действовать я должен, как минимум в рамках закона или очень близко к этому. Малюм олғаны кебі Русия байрақларыне Норд балық тұтув гемісіні Украин сыңыржалары 2018 сенесі март айында тұтты. Гемиде 10 экипаж азасы бар еді. Оларның эпісі керечте қанунсыз пассапортлары алған. О сенесі 30 октябрь күні оларны Қырым işgalчы акимияты тұтқан Украин денизчилеріне денештірділер. Норд гемісі есе Украин сыңыржалары тарафынан тұтылды.
Чаңғар мемори кетчет ноқтасында Қырымның запт етілігінде иштирак еткен құветчіні тұттылар. Бұақта Бұтын Дүния Қырым Татарлар Конгресінің вице-президенті Аленур Ислямов білдірді. Миротворец сайтының малюматларына көре бұл Сергей Науменко. О 52 яшында Русияның Приморск вилайеті Лубенка көйінде доған. Шымды Ақерда яшай. Қырым ишғали вақтында қанунсыз арби бөліклерде рус махсус қызметлерінің операцияларында фаал шекілде иштирак еткен. Капитуляцияға йоқ. Бендензияде инсан Киевнің мерkezінде өткерілген наразылық акциясына чықты. Олар Штайнмайер формуласына қаршы чыға. Акция еріне атта шиналарны біле кетірділер. Бұақта мұхберлеріміз тариф ете. Донбасс! Украина! Крым! Украина! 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 Киев сакинлерінің соқаққа чықмаға имзаланған Штайнмайер формуласы мечбур етті. Бөлелекнен ишғал етілген Донбасс махсус статусына алacak. ОБСЕ незареті алтында есе бұл территорияда сечімлер кечірілежек. Сечімлерінің мұстақиллігіне митинг іштиракчылері ішанмай. Я собі не уявляю, як зараз туди заходимо, ми, або туди заходить, я не знаю, там, ЄС, хто завгодно, да, з проукраїнських сил, вільно ведуть агітацію під українськими прапорами, під гарантію того, що лише в день виборів, їх буде захищати там якесь ОБСЄ. Політики там, звичайно, ніякі висуватися не будуть проукраїнські. Там висунеться хтось з проросійських сил або відверто російські найманці. Там повинні бути українські закони, дійсно. Там повинна бути агітація всіх партій проукраїнських. Донбасста арби әрекетлер іштиракчылары білдіргеніне көре капитуляцияға yol бермемек үшін бірлешмеге азырлар. Ми випрацюємо спільну модель, випрацюємо спільний план дій і змусимо цю владу, котра хоче мир, прислухатися до нас, до тих, хто підтримує єдину формулу української зброї, формулу української армії. Наразылық акциясыны дестек етмеге Анжелика Рудницкая келіп чықты. 90-нчы сенелері о гранит инқилабында иштирак еткен еді. Айтқанына көре о вақытлары наразылық әрекетлері ве ачлық гревлері нәтижесінде Украинаның мұстақиллігіне қапылар ачылды. Бүгін де кері қайтмамақ мұйым деп айта. Хто з нормальних людей повірить, що на територіях, які були окуповані протягом 5 з гаком років, будуть чесні вибори? Як вони можуть бути чесні? Яку інформацію отримали весь цей час люди? В якому світі вони жили? Хто ними керує? За кого вони будуть голосувати? Тобто, насправді, запитань більше поки що, ніж відповідей. І, звичайно, це все пахне капитуляцією. Майданда кечірілген бір сатлық акциядан соң иштиракчылар Банковая соқағына yol алды. Анда да зияде инсан топлаша. Президент офисы янына шиналарны кетіріп, плакатлар ерлештірділер. Сон есе бирабер Украина милли маршыны ижра еттілер. Ни капитуляции! Ни капитуляции! Ни капитуляции! Вова, выходи! Вова, выходи! Митинг іштиракчылары сырасында Автомайдан ве парламент азалары да бар. Це формула, яка передбачає те, що ми реалізовуємо путінський інтерес і, по суті, виправдовуємо всі його дії, злочинні дії, які він здійснював 5 років проти України. Формула Штайнмаєра, от, зокрема, тут перше, що наголошу, вона взагалі не передбачає питання Криму. Тобто ми... Шановний вбивця, забирай Крим, ми тобі ще будемо вдячні. Це отак от виглядає. Україна перетворюється з жертви на винуватця цієї агресії. Штайнмайер формуласыны имзаламақ ишғал етілген территориялар өзерінден милли суверенитетні жоймақ демектір. Бір хач вақыт кешкен сон есе Украина асылда мұстақылығыны жоя біле. Бұақта милли бөлік темсілжісі Андрей Белецкий айта. Шу себептен Украина бүгін ордлода кечірілген сечімлеріні танымамалы. Таныса есе созды жұмхуриетлерінің террористик фаалиетіні ресмилештірежек демектір. Президент Украинаның менфатыны тұшынып башқа бір формуланы ішлеп чықармалы ве Украинаның позициясыны халқара аренада куветлештірмелі. Не можемо вирішити зараз повернути території силовим шляхом. Окей, давайте зосередимося на економіці, на демографії. Давайте зосередимося на тому, що зробимо повноцінний безпековий, новий безпековий блок, нову, справді реформовану армію, нові спецслужби. І через 3-4 роки нам нічого не заважає зосередитися, підняти свої можливості. Тоді повернутися до питання відновлення контролю над нашою територією.
3 saat devam etken mitingde iştirakçılar şehirler seslendirigeninde gayrı bir çok kere Ukrayna milli marşını da icra ettiler. Paytaxttan gayrı kapitulyatsiyaga yok aksiyasını devletinin da 20 şehrinde geçirdiler. Viktoriya Koza, Pavlo Linik, Zaman, ATR. Bu şimdilik sonki haberimiz ATR телеканалының YouTube sayfasına abone olmasanda boyuncularının miqdarı 100.000'den ziyade olsa, Rusya Roskomnadzor bizlerini blokaga alıp olamayacak ve sizlerini şimdi 5 dakikadan meslektaşlarım bugün programması ile karşılay seyretiniz. Görüşkенче.